Қазақтың күйшісі, ардақты күйшісі, ұлы күйшісі Қаршыға еді. Қаршыға Ахмедияровты ортаға шақырайық. Рахмет. Ертеңге апай. Қабыл болсын бүгінгі. Бұл енді бүгінгі еске алу кеші ағамыздың екінші өмірінің жалғасы. Бұл мәңгілік өмір, бұл таусылмайтын өмір, бұл өлмейтін өмір. Екінші жаңа Абдулхамит айтты, содан бірнеше жыл бұрын 70 жылдары бір жазда Абдулхамит біздің үйге келіп, Бақтағаның маған жазылған кассетасын алып тыңдап болдым. Сол күйшілігіне тәнті болып, содан кейін ол кісі Алматыға келгенде біз Нұрғисаға барып больница жатыр едік, больницада кездестік. Алдыртып, содан бастап ағамызбен арамызда біздің үзіліс болған жоқ, консерваторияға келген сайын кездесулер жасап жүрді. Міне соның арқасында, сол таныстықтың арқасында Қазанғаптың күйлері одан да бір бізге келді. Жәнекеш Айтбақов арқылы, Сәдуақасов Балмағамбетов арқылы, бірақ басқа қырынан, басқа бір түрінен Бақыт ағамыздың бізбен таныстығы жалғасып, біздің домбыра кафедрасы Қазанғаптың күйлері үдете түсті. Міне өмір деген осы. Қазір Бақыт ағаның орындауындағы көптеген күйлер біздің қазір балдардың репертуарында. Жаңа сол өлмейтін өмір деген осы. Өлмейтін адам жоқ, бірақ күй арқылы өмір өлмейді екен. Көзіміз жетіп, қазіргі мынау халықаралық үлкен ғылыми конференциялар өтіп жатыр. Оған көздеріміз жетіп жатыр. Күй арқылы өмір өлмейді екен. Тарих, еліміздің елдігі, ұлтымыздың аты біздің сол өнеріміз арқылы өлмейтіндігіне біз көзіміз жетіп жатыр. Міне сол жаңағы Қазанғаптың сол сапарында оны айта кету керек, Мұхтар Арынов деген ағамыз болды, директор болды. Сонда сол кісінің ұйымдастыруымен үлкен Қазанғап бабамыздың басына белгі салынды, үлкен сайыстар өткізілді. Сонда бір толғанып шығарған Қазанғап Ақжелең деген күйім бар. Осы Қазанғаптың күйлерін жалғастырушы ағаларымыз таңдаған дегендей сол күйді мен аяқтайын.